Хей, сәлеметсіз бе? Сендермен бірге мен, Бекзат Про. Арнадан 3 апта бойы видео шықпай кетіпті, соған кешірім сұраймын. Ол енді мен жартылай аузым ауырып қалды, содан. Көтіңді қысшы, қайда ауыз ауырғаны? Аузым ауырғанда уылып кетті, содан қатты ашып жіберді. Сөйлей алмай қалдым да сол кезде. Так, газировка. Қарашы, ана күтті, қарап тұршы, сөйлесіп алайын. Алдында Тамақ мен жеп темірді алайық. ашқызып, парақатқа екі темірді Біздер. ашқызып, пакет алып шығайын дедім, түсте лимонға келген кезде Хот-дог. 3 теңге ашып кетті ма жерден. Имба. Ана зат жеп, тамақ жеп қалған, тамақ Жеп алайын. да. Салат палат қойып, салаттарды. Оп, оп. Сөйтіп, Қайрат, нешеге кетесің десем, жұмысшы ғой айтқандай, жұмыс сөйлеспей кетемін деп, 7-де кетемін деп отырды. Кеттік. 3-те ма жерде кіріп шығыпты. Бүгін біз жұмыс істейтін боламыз, складқа барып. Жұмыста болма, сөйтіп Бәрі күшті ойын деп. Болсаң, уақытың бар ғой сенің де. Мен Ой. тамақ асы ғой, әлі шығамын, жаңа шығамын деп ұмытып кеттім. Мұны бірақ тамақ асында мен немесе деп не қылдым ғой, ана екі теңге ашып бер, соның ішіне екі пакет алып шығайын. Оп. Біреуі мына отыратын деген десең, ақ пен бір қоңыр гүлді пакет алып тұрыпты, білесің ба, Жұқан, иә, ақ бұрынғы пакет алып суреттерге тұрыпты ғой, көрдің бе? Опа, хот алды. Жоқ, жоқ, мына неде не пакет ал, не пакет ал. Өшіп қалды ғой. Тізіп қойдым ғой бір жерде, біреуі ақ, біреуі қоңыр, кірген жеріне, есіктен кірген жері. Осындай машина бізде жөндеуге ғой. Алдыңғы қарағанда тең жасадық қой, иә? Ішіндегі. Ана кремдан қайтадан тоғыстап жүрсің де үстіне. Ол пакет төсегенмен төсегенмен болып қалды. Мына төр жағында екі көк ондай емес. Дауысын көрдіңіздер ма? Кәдімгідей қатты ашады ғой. Мына екеуінің астына кіріп кете беретін еді ғой мынаның. Складтан жұмыста жұмыс істеймін. Өшір тіліңді. Мына тілден дауысын өшір. Есіктің алдына кілемді паста етіп келіп ұстап жүрді, покрывалда қағып. Осылай складқа барамыз қазір, достар. Одан ар жақта қоңқының несі айнұр берген кілемнің бетіне покрывал төсеме, есіктен кірген жеріне қазақша ою бар. Осы машина толықтай обзор жаса десеңіздер, лайктар мен обзор жасашы деп комментарий жазайық. Тек. Сондай заттар жабысып, кілемнің беті дым жабысып жатыпты да. Жұмыста отырғанда көп ақ іркіп, сол ақ заттарын. Пика ойын керемет болса, осы ойынның атын астыға қалдырып кетемін. Сонда шетінде жазып алуларыңыз мүмкін. Білетіндер болса, білмейтіндер болса, соны көрсетіп кетемін кейін. Так. Достар, осы ойынды хромнан жаздыңыздар, шетел ойнағыңыз келсе. Қазір көрсетеміз ғой. Осы ауылдың жолы үлкен, көп уже ұнамайды сандымын. Трасса күшті. Трасса кішкене ғой. Сол покрывалға орап, одан кейін кілемге орап қоймақ қой көрпішелерді. Етік сыртындағы покрывалдан шешіп алып, тек кілемге сонда қайтадан орап қойып шықты, сол үшін сонда жаңадан қымтап конверт қылып не. Сөйтіп, қайтадан сары жіптермен байлап тастадық өздерінің пресс жерімен. Қазір баратырмыз, трасса шығып жатыр. Қазір көлден өтеміз. Көл алдымызда. Мына балдардың киімдерін таңатпа жіпке ілдік. Неге жолды бұзып жүре бермесін десеңдер, қадалып қалады мынау, достар. Сондықтан мен осылай жүре беремін. Қазірдің өзін тісірлеп жоқ. Мыналардың ойын киімдерін көріп, неғып кеттім, жиіркеніп кеттім. Кір машина салғым келмеді де, кір машина олардың киімін салғаннан кейін жуатындай, жаман киім жоқ екен да, қайтадан кір машина ішін тазаланатындай не түрлі киім жоқ та жуатын да. Олардың ойын киімін, үй киімді салғым келеді олардың ойын киімін сыртына. Тек, тек. Киімдері болмап еді ғой бұлар көктемде. Трасса кішкене алды, достар. Кішкене садай тұрғызыр. Далада ойнағанда да кеште де салқын болған жоқ қой ана ыстықта. Так, достар, жақында канал ашу керек. Енді қашан екенін жазыңыздар. Ертең ба, бүгін ба, айтыңыздар соны. Немесе өзім жасай саламын ба. Достар, мистер Нурадан видео күтпей ақ қойыңыздар. Оның несі жоқ. Андай видео Ол шықпайды. канал жоқ. Иә, удалить тастадық. Өшір шыныңды. Сөйтіп тастағаншы деп ләгендерін алып шығып, сағымдарын алып шығып, сағым кран астына алып. Сөйтіп енді жуып бастауым бар ма, жаңағы олардың бәрін мына жақта жайғастырып тастайтын жинап қойшы. Айнала келейік тұр ғой саған. Ідіріс бар, Аяласы бар, Так, Әлібегі бар, Бәкені бар. Мерей қайда деп сұрайын деген, қаным деген ішім жан не шыным деген тырысып қалды ғой. Сұрағым да келген жоқ не. Мерей қайда, Мерейді алып келмедім бе деп қыртын сұрайын ба деген ғой, машинадан бірдеңе түсіп жатыр ғой ізіне. Даже түсінген қалды жыным деп не. Жаңа таласып жатырмын ғой, тамақ асым керек, жетте кеттім мен, 10 бесінші шығып тұрып, жеті жарымға дейін жуып тастайын деп кіремін деп. Сөйтіп жаңа таласып жатырмын ғой, кірма ана далада кранға жуайын жуып жуып далаға төгіп төгіп тезден кірейін деп не, кір осылай турға жүреміз. Сөйтіп айнаға Тек қана тура көпірден өткен соң бір жер болады, соны кіреміз. Мен Талғат жаңа жұмыс сөйлесе кетті дедім. Неге келмеймін? Осы жерден тоқтай тұрайық, достар. Юрий склад барған, складқа барған соң кездесеміз. Мен сынайды десе ұрысқанмен. Одан 2 күн алдын мен шықтым ғой ұрысқанмен. Өлетін шығармын. Талғатқа деген әртүрлі сөз айта бердім. Почкам ашып баян ауыл жеңдім ғой сөйтіп. Достар, міне біз складқа келдік. 2 күн сөйтіп ауыл Талғатқа сондай әртүрлі айта бердім. Сол алтындан басқа затын Ашылмай көрінгенде осы телефонда у вас работает заправка. Слишком низко. Запчасть низкий болды. Покрасочная. Тек магазинге істей аламыз. Қалатын еді деп айтып қойдым онда. Міне. Осы қыз тағады егер өліп кеткен жағдайында деп не. Мынау қазір ашылады. Көзін жасайлап үйдің шаруасына көмектесіп, балаларға да қарасып. Міне, ашылды. Бірақ Осы екеуін апару керек. Өліп қалдым ба, дипломдағым неге істеттің деймін да, ақшаны жоқ қылып деп Талғатқа айтып қойдым да, мен жұмысқа жараймын ба екен деп не, сонша ақшаны жоқ қылып, ол үшін де қарыз Опа. Диплом үшін де деп мен қосып Опа. жатқан жоқ па екенмін деп қазір Бес одан не жыл. болып не ғой, бір болып қойды ғой. Сөйтіп 2 күн ауырып, содан келе жатқан адам анаге кір жууға шықтым да, сол кеше сол Айнұр келетін күні үйдің шаруасын айланысып, үйде былай былай төсестіріп, кір ұстап, жуатын кір жуыстырып, жинастырып жатқаным не. Одан алдын тазаластырып, жинастырып отырдым, бірақ 2 күн қимылдамай қалдым да, почкам ауырғаннан кейін тек мыналардың тамағын пісіріп жеп отырдым, постамды жуып. Так. Еш зат істей алмай қалдым да, қимылдатпай бердім деген, почкам ашып, осырып та шықпай қалды ғой осы расын айтқанда. Достар, апарған соң кездесеміз. Кешірім. Тезден келді ма? Жауайын оның телефонын. Ей, достар, мен келдім. Сөйтіп өздері сөйтіп жаңа жақ сұрап кетті да. Мен келдім. Мына жерге. Магазин су апарады екен ғой тек. Шайын бер. Так. Осылай жұмыс істеуге болады. Сөйтіп өздері машинадан түсіп қалған Жұмыс істеу айырыламыз керек. дедім да, жауып қойыпсың, мына не жара дейді да. Сол складқа бару керек. Не кетсем. Ендігіде заказ успешно выполнен. Жарайды онда, достар. Сау болыңыздар. Все, пока. Осымен видео бітті. Өздері жаңа сұрап кетті да, мына не Давай. жара дейді да, Айнұрға да. Сау болыңыз. Менде көңілге